Ақтөбе, Атырау, Астрахан бағытындағы автокөлік жолының кейбір бөлігі биыл пайдалануға беріледі. Тек Ақтөбе өңірінде жолдың 200 шақырымнан астамын ел игілігіне тапсыру көзделіп отыр. Облыс аумағымен өтетін жолды салуға 600-ге жуық жұмысшы тартылған. Индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігінің автокөлік жолдары комитеті мен Қазавтожол ұлттық компаниясының өкілдері құрылысы аяқталуға жақын 60 шақырымдық жол бөлігіндегі жұмысты көрді. Түркиялық мердігер компанияға міндеттелген бұл учаскеде қазір асфальт жабындысын төсеу жүріп жатыр. Күзге дейін жиектерді талапқа сай жабдықталып, пайдалануға беріледі. Ақтөбе, Атырау, Астрахан өлші ұзындығы 897 шақырым. Оның ішінде Ақтөбе облысында қазір 230 шақырым жұмыс жүріп жатқан. Бізде план бойынша осы протяженностьпен енді проезд беруіміз керек. Ақтөбе, Атырау, Астрахан бағытындағы жол құрылысы өңірде 2018 жылы басталған. Мамандардың айтуынша, бұл дәліз елдің орталық өңірлерін батыспен байланыстырып, Ресейге өткізеді. Тіпті оңтүстік және солтүстік облыстардан да Каспий аймағына қатынау мүмкін болмақ. Қарқыналған құрылысы пандемия кезінде де бәсеңдемепті. Тек облыс үстімен өтетін 330 шақырымын салуға жолы өтетін ауыл аймақтардан жұмыс күші тартылған. Халықаралық маңыздағы жолдың жүздеген шақырымы Ақтөбе облысындағы 4 бірдей ауданның үстімен өтеді. Сәйкесінше аталған өлкелерге де тигізіп отырған пайдасы зор. Қазірдің өзінде жергілікті тұрғындар осы жолдың құрылысына тартылған. Егер халық қаласа бір болса, мысалға кемпинг салатын адамдар болса, біз оған беруге дайынбыз қазір. Оны да айтып отырмыз. Әкімшіліктермен жұмыс істеп отырмыз. Егер жағдайлары болып жатса, А, Б, С, Д санатты кемпингтер салуға біздер рұқсат беруге дайынбыз. Ол ауданға қолайлы. Ауданның адамдары жұмысқа тұрады. Ұзын жолдың облыс аумағымен өтетін бөлігін үш мердігер компания салып жатыр. Алдағы күзге дейін басым бөлігін аяқтап, ел игілігіне тапсыру жоспарланған. Бұл өз кезегінде Шалғайдағы ауылдықтардың қыс мезгілінде еркін қозғалуына да мүмкіндік туғызбақ. Ал құрылысшылар бірінші санаттағы 4 жолақты жолды салуға кіріседі. Жұмыстың сапасы барлық жобаға сәйкес және техникалық талаптарға сәйкес жүзеге асырылып жатыр. Құрылыс жұмыстарының барлық материалдары жергілікті өнім болып табылады. Осы Ақтөбе облысынан келіп жатыр материалдарымыз. Құрылыс жұмыстарының орындалуында да, материалдың сапасында да толықтай қадағалауда және сапасы жоғары деңгейде деп айтқым келеді. Ел үшін маңызға ие ауқымды жобаны іске асыруға республикалық бюджеттен бөлек халықаралық қаржы ұйымдарының қаражатын тартуда көзделген. Жоспар бойынша 2022 жылы толық аяқталмақ. Сол кезде осы жолдан тәулігіне 4000 көлік жүрмекші. Әрі Ақтөбеден Атырауға қатынайтын жүк және жеңіл көліктер үшін жолдың ұзындығы 400 шақырымға қысқарады. Әзірге екі ортаға қатынау Орал қаласы арқылы іске асып жатыр. Әнуарбек Мырзатайұлы, Болат Молдағалиев, Ақтөбе облысы, Хабар 24.